Биыл Орталық Азия инновациялық университеті жанындағы риторика пікірталас клубының құрылғанына 5 жыл. Дебатерлер дәстүрлі ректор кубогына арналған білімді ұрпақ келешек кепілатты республикалық пікірсайыс турнир ұйымдастырды. Шараға еліміздің түкпір-түкпірінен студенттер мен пікірталас ойынның үздіктері қатысты. Екі күндік пікірсайыс турнирінің салтанатты ашылуына қатысқан университет ректоры профессор Ахмалдин Сапардинұлы қатысушыларды құттықтап оларға сәттілік тіледі. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген пікірсайыста балалар құқы талқыланды. Осы бағыттағы заңнамаларға енгізілген өзгертулер мен толықтырулар, еліміздегі түйткілді өзге де мәселелер дебатерлардың қызу талқысына түсті. Бүгін біздің университетімізде, Орталық Азия инновациялық университетінде Ахмет Байтұрсыновтың биылғы 150 жылдық мерейтойына орай білімді ұрпақ келешек кепілі атты риториканың ректор кубогына арналған дәстүрлі түрде өтетін пікірсайысы болып өтуде. Бұндағы мақсат жастардың арасында білімді ұрпақ келешек кепілі білімнің озық екенін, білімнің арқасында үлкен жетістікке жететінін жеткізу болады. Турнирде студенттер мен дебатерлардан құралған 100 қатысушы пікір таласты. Қатысушылардың бірі Ажар Султан, Еуразия ұлттық университеті клубының 5 жылдығымен құттықтап, шымкенттіктердің қонақ жайлығына тәнті болды. Жалпы дебат дегеніміз, ол енді өте керемет өнер ғой сондай. Адамның кез келген пікірі, оның ораторлық шеберлігі, сахна алдындағы сөйлеуі, оның барлығы да өте маңызды. Осы турнирге келгенімізге аса қатты қуаныштымыз. Және де Нұр-Сұлтан қаласы Лев Николаевич Гумилев атындағы университеттен келіп тұрмыз. Риторика пікірсайыс клубын шын жүректен 5 жылдық мерейтойларымен құттықтаймыз. Өсіп өне беріңіздер. Білімді ұрпақ келешек кепілі республикалық дебаттың гран-при иегерлері Алматы қаласының намысын қорғаған Нұрсұлтан Нұрсипат пен Бинұр Ахат қызы. Бірінші орында алматылық Архат Сәрсенбаевқа және жерлесіміз Рахат Арғынбайға бұйырды. Екінші орында алматылықтарда Өмірзақ Нұрдәулет пен Ерғали Іңкәров қанжығалады. Қалған қатысушылар университет басшылығынан бағалы қаржылай сыйлықтарды місе тұтты. Мақпал Рыспаева, Лола Розметова, жаңалықтар.